Ата өнері балаға мұра. Алматыда балалар шығармашылығын дамытуға негізделген онлайн байқау басталды. Іс-шара карантин кезінде оқушылардың бос уақытын тиімді өткізумен қатар патриоттық санасын қалыптастыруға бағытталған. Халықаралық балаларды қорғау күніне орай өткізілетін бұл байқауға жалпы орта білім беретін барлық ұйымдардың білімгерлері қатысады. Тек үміткер үйінде отырып, талаптарға сай ұлттық киімде би билеп, дәстүрлі әндерді орындауын видеоға түсіріп, экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне жолдаса болғаны. Целью данного мероприятия Алматы ақшамен вечерний Алматы газеті редакцияларының ұйымдастырумен өткізілетін бұл байқаудың басты мақсаты баланың мәдениетін арттырып, ұлттық құндылықтарға оқыпты қарауын үйрету. Байқау шартты түрде 3 кезеңнен тұрады. Қазақстан халқының бірлігі күні деген атаумен бірінші кезең 30 сәуірден бастау алып 6 мамырға дейін жалғасады. Ал 1 мамырдан 22 мамырға дейін отан қорғаушылар күні атты екінші кезең болады. Ұлы жеңістің 75 жылдығы кезеңі 6 мамыр мен 22 мамыр аралығында өтеді. Байқауға қатысамын деген үміткерлер өтінімдерді және дайын видеоларды экранда көрсетілген электронды мекенжайға жіберулеріне болады. Жалпы үш кезеңнің қорытындысы 1 маусымда газетке жарияланады. Балалардың шығармашылық өнерін еліміздің танымал өнер және мәдениет қайраткерлері бағалайтын болады. Байқау соңында жеңімпаздарға жүлделі орындар мен естелік сыйлықтар табысталып, марапаттау қағаздары жүлдегерлердің электронды пошталарына жіберіледі.